Армысыздар, эфирде жаңалықтар. Күннің айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріміз. Теміртауда Республика даңғылындағы 103-ші үйдің тұрғындары тағы шу шығарып жатыр. Қақаған қысты жылусыз өткізген халық енді жалғыз қоғамдық көліктен қағылып, мектеп пен ауруханаға жете алмай отыр. Көктемгі тасқыннан зардап шеккен Ақтоғай ауданының тұрғындары да қоныс тойын тойлауда. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып жұмыла іске кіріскен ағайынның арқасында далада қалған отбасылар су жаңа баспаналарына кіріп мәз-мейрам болуда. Еліміздегі экономикалық өзгерістерге қарамастан демеушілер дегдарлық танытып жатыр. Дәстүрлі түрде дарланған мектепке жол акциясы аясында қайырымдылық көрсеткендер бүгін 77-ші мектепке жиналды. Теміртауда Республика даңғылындағы 103-ші үйдің тұрғындары тағы шу шығарып жатыр. Қақаған қысты жылусыз өткізген халық енді жалғыз қоғамдық көліктен қағылып, мектеп пен ауруханаға жете алмай отыр. Ол аздай бұл ауланың балалары да ойын алаңына зар. Бұрынғы әкімге өкпелі жұрт жаңа басшыдан үміт күтеміз дейді. Жүзге тарта отбасы қоныс тепкен бұл үй жол жиегінде орналасқан дегенмен маңайда еш аялдама жоқ. Қоғамдық көлік кез келген жеріне тоқтайды дейді тұрғындар. Оны да көпсінгеніме соңғы 2 айда жүргізушілер тіпті аялдамайтын да болған. Жаяу жүргіншілер жолда сызылмаған асфальт бойында 2 күннің бірінде апат болады дейді халық. Мерседес авария болды, оның алдында БМВ авария болды. Не пешеходов, никакой остановок. Еще вот сиырдың знағы самый главный бар, да? А адамға жоқ. Сонда біз сыйыр ғорлы бізді көрмей ма? Сыйырға ғана өтуге рұқсат берілген жолмен халық күнде ауруханаға қатынайды. Өйткені бұл үйдің басым бөлігі мүгедектер мен зейнеткерлер, ал 100 отбасынан 80-ге тарта бүлдіршіні бар ауланың ойын алаңы өткен ғасырдан қалған. Балалар да әбігер, темірі қисайып, тозығы жеткен сырғанақтардан күнде жарақаттанады. Мына жерден ана көріп тұрсыз ғой, ұстайтын жер жоқ. Балдар күнәра құлайды. Даже со больницаға апаруға бізге транспорт жоқ. Тұрғындар қордаланған мәселемен әкімдікке сан барған, тіпті ескі әкімге өкпелерін де жеткізді. Жаңа басшыдан үмітін үзбеген жұртқа шенеуніктер 10 жылда реттелмеген мәселені бір айда тындырамыз деп отыр. Аулаға жарық шамдары орнатылып, ойын алаңы 20 қыркүйекке дейін тұрғызылады. Жылыту құбырлары да қадағалауымызда. Бірінші подъездің қайта жөндеп, жетімдер мен Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне үкіметтің өзі берген үйде бұқара қыстай жылусыз отырған. Енді атқамінерлердің уәдесі желге ұшпаса деп тілейді. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көктемгі су тасқынан зардап шеккен Ақтоғай ауданының тұрғындары да қоныс тойын тойлауда. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып жұмыла іске кіріскен ағайынның арқасында далада қалған отбасылар су жаңа баспаналарына кіріп мәз-мейрам болуда. Ақтоғай ауданы арғын қыстағының тұрғыны Бейісова Гүлбаршын жалғыз бастана. Жылдағы болатын көктемгі тасқын биыл ақыры үйін құлатып тынышталған. Бала шағасымен бір күнде дымсыз қалған отбасына Европлас КЗ компаниясы бір айдың ішінде үй тұрғызып беріпті. Баршасына рахметімізді айтамыз, шексіз жаңа үйге кіріп жатырмыз, баспанамыз дайын, бәрі дайын болды. Баршасына рахмет. Өзі келешекте немереміз, балаларымыз үшін жұмыс істейміз. Жаңа осы жұмыс деген бүкіл еңбеккерлерге рахмет. Еңбектері жемісті болсын. Тек қана қиындық көрмей, осындай еңбек істеп, жақсы көрсеткіштерден көріне берсін. Ғимараттың іші сапалы құрылыс материалмен жөнделген, есік терезелері заманауи, жуынатын бөлменің өзін үйдің ішіне сыйғызған. Тура қалаға көшкендейміз дейді халық. Мердігерлер іргетасы биік, 4 қабырғасы берік деп сендіріп отыр. Бұны өз қаржымыздан, өз қаражатымыздан салып беріп отырмыз осы үйлеріне. Жаңа несін үйдің шатырын көрдіңіздер, металл черепица сметалық жобада. Бұда атыс профлис жай. Бірақ оған біз жаңағы несін көркін келтіріп дегенде кішкене жаңа черепица жасап, пол салып, жаңа ағаш пол салып, левкаш жасап, бояп, сондай жұмыстар жасап жатырмыз өз қаржымыздан. Еске салсақ, тасқыннан өңірде 9 ауданнан 2107 үй су астына кетті. Оның тең жартысы былтыр көкпектісін су шайған Бұқаржау ауданына қарасты 12 ауылда болған. Шенеуніктер 1 қыркүйекке дейін сергелдеңде жүрген халықты үймен қамтамасыз етуге уәде берген болатын. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Теңгенің құнсыздануы өнеркәсіп өндірісін оңтайландыруға оң септігін тигізеді. Шетелдік инвесторлар отандық өндіріс орындарына қаржы бөлуде көп қиындық көрмейді. Сол себептен бағаның күрт төмендеуі еліміздегі өндіріс орындарына сұраныстың көбеюіне, олардың елдер алдындағы деңгейін өсуіне көп септігін тигізбек.
Облыстық өнеркәсіп және индустриалды инновациялық даму басқармасының басшысы Төлеген Егенбаевтың сөзіне сенсек, бұл жағдай өнеркәсіптерді жергілікті шикізатты қолдануға көп септігін тигізетін көрінеді. Сол арқылы өңіріміздегі өндіріс орындарына сұраныс мол болады деп отыр. Ал валюта құнының құбылуы еліміздегі жаңа өндіріс орындарына инвестиция құюда шетелдік инвесторлар қаражат жағынан көп қиындық көрмейді дейді. Бұл жағдай өте орынды және маңызды деп есептейміз. Бағалардың күрт өзгеруі көп жағдайда оң әсер етеді. Біріншіден, экспорттаушылардың жағдайын жақсартады. Екіншіден, олардың өнім көлемін ұлғайтады. Айта кету керек, біздің еліміз тұрақты сауда балансы бар елдердің қатарында. Үкіметтің, ұлттық банктің әрекеттері алдағы орындарда тұрған өнеркәсіптердің өндіріс көлемін ұлғайтуға жаңаша серпін береді. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Alugal, Galvin, Hercule, сауда белгілерімен. Galvin, A класындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Galvin профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Еліміздегі экономикалық өзгерістерге қарамастан демеушілер дегдарлық танытып жатыр. Дәстүрлі түрде дараланған мектепке жол акциясы аясында қайырымдылық көмек көрсеткендер бүгін нөмірі 77-ші мектепке жиналды. Онда қаламыздағы мектептерде оқитын 70-ке жуық оқушыға құрал жабдықтар салынған сөмке табысталды. Төрт баланы тәрбиелеп отырған Светлана Қалшабекова үшін бүгінгі акция ерекше. Себебі оның тұңғышы мектеп табалдырығын аттағалы отыр. Акция аясында баласына мектепке арналған құрал жабдықтар салынған сөмке сыйға берілген. Ананың сөзіне сенсек, мектеп жабдықтары мен киім-кешек алу үшін бір балаға кем дегенде 30 000 теңге кететін көрінеді. Ал бұл акция барысында көрсетілген аз да болса көмекке ана өз алғысын білдірді. Мен тұңғыш қызым, мен мектепке орайындадым, 0-лық баста, құда қараса. Бұдан кейін еще 4 қызым бар, на үлкен қызым осын, екеуі садикте. Сол осындай шараларын көбірек болып тұра берсе, бізге өте көмектеседі. Рахметімізді айтамыз бүкіл дүниеге үлкенге. Спонсорлардың бәріне рахмет. Және де осындай шаралар көбірек болып тұра берсе, тең жақсы болады. Әлеуметтік көмекке мұқтаж балалардың болашағы баянды болу үшін көмек көрсеткендердің қатарында банк өкілдері мен демеушілер болды. Дельта банк, Сбербанк, Евразиялық банктері мен демеушілердің арқасында мектеп ордасында оқушылар олжалы болды. Материалдық және рухани көмек, әлеуметтік себептерге байланысты мектепке келмеуін алдын алу сияқты міндеттерді негізге алған ұйымдастырушылар барлық қолдауға келгендерге де алғыс айтты. Бүгінгі таңда барлық білім беретін мекемелер жаңа оқу жылына дайын тұр. Оқу жылы жақындағанда мектепке жол акциясын өткізу дәстүрге айналды. Биыл бірінші сыныпқа баратындардың жалпы саны 7 мыңнан асып жығылады. Барлық мектеп табалдырған аттаушыларға елбасымыздың атынан «Менің отаным Қазақстан» атты кітап сыйға берілетін болады. Көмек көрсетуде аянбаған демеушілерге көп алғыс білдіреміз. Акция аясында 70-ке тарта әлеуметтік көмекке мұқтаж балаларға жаңа оқу жылына сыйлықтар табыс етілді. Мектепке жол жыл сайын жалпы республикалық қайырымдылық акциясы биыл балаларға бірге көмек берей ұранымен 30 қыркүйекке дейін өткізіледі. Нұрлан Қонысбай, Төлеген Рашидов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық мешітінде мектепке баратын балаларға қайырымдылық көмек берді. Мектепке жол акциясы аясында жағдайы төмен отбасылардың балаларына оқу құралдары сыйға тартылды. Шараны ұйымдастыруға облыстық мешіт пен зекет қоры және кәсіпкерлер қолдау білдірген. Мешіт қызметкерлері негізінен бастауыш сыныпқа баратын 100 балаға сый жасамақ. Мектепке жол акциясы елімізде қалыптасқан дәстүр. Ондағы жағдай аз қамтылған отбасылардың балаларына материалдық көмекпен қоса білім алуға мүмкіндігін арттыру көзделген. Зақия Исақова 74-ші мектепте 3-ші сыныпқа барады. Талабы Таудай өреннің мақсаты да үлкен. Болашақта қажетті білім алып, асқақ арманын жүзеге асыруды мұрат тұтқан. Мен 74-ші мектепте оқимын, 3-ші сыныпқа көшемін. Мен нау мешітте 1-ші рет келіп жүрмін. Осы мешітте жүрген кісілерге көп рахмет айтамын. Қарағанды облыстық мешіті мектепке жол акциясын атсалысуды жылдағы дәстүрге айналдырған. Аталмыш шара діни басқарманың тапсырмасымен жүзеге асуда. Оқушыларға арналған заттардың ішінде сөмке, қалам, дәптер сияқты оқу құралдары бар. Мектепке жол акциясы облыстағы мешіттердің барлығында өткізілмек. Сондай-ақ нәсілі мен дініне бөлінбей жаппай жәрдем берілмек. Қазақта сөз бар, жақсы ел боламыз сен бесігіңді түзде дейді. Сол себепті біз мына осы мектепке бара жатқан жастардан бірінші осындай олардың құрал жабдықтарын әперіп кішкене мынау мешітті көреді. Бұл жерді бір жағынан өзі сезінеді мешіттен келіп алғаннан кейін. Мешітке деген бір жағынан жастардың енді ықыласы күшті, дегенмен ол нұр үстіне нұр болады.
Мешит имамдар мен зекет қоры мұқтаж жандардың тізімін жасаған. Ол тізімді жылдан жылға арттырып келеді. Осы тізім бойынша биылғы жылы мектеп жабдықтарын 100-ден астам балаға сыйлауды жоспарлап отыр. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал нөмірі 93-ші мектеп гимназиясының оқушыларына Қарағандылық тұрғын үй құрылыс жинақ банкі қол ұшын созды. Мектепке жол қайырымдылық акциясы аясында 18 оқушыға әлеуметтік көмек көрсетілді. Доллардың өскеніне қарамастан демеушілер жылдағы дәстүрінен жаңылған жоқ. Қайта аз қамтылған отбасыларға көмектесіп қана қоймай, жетімдер үйінің тәрбиеленушілеріне ноутбуктар сыйға тартқан. Нөмірі 93 мектеп гимназиясының биылғы жаңа оқу жылындағы басты демеушілері банк өкілдері мен сақтандыру компаниялары болды. Сондай-ақ тұрмыс жағдайы төмен отбасыларға мектепке қажетті жиынтықпен қатар 1-ші сыныптың оқушыларына қажетті оқулықтар тегін табысталды. Айта кету керек, мектеп табалдырығын енді ғана аттағалы отырған бүлдіршіндерге елбасының «Мен отаным Қазақстан» атты жаңа кітабы таратылып берілді. Біз мемлекеттік бағдарламалардың барлығына да үзбей қатысып отырамыз. Биыл міне аталмыш мектеп бойынша 3 балаға көмек бердік. Біздің банктың өкілдері оқушыға қажетті құрал-жабдықтарды алуға кететін барлық соманы есептеп, соған біз қаламнан бастап спорт киіміне дейін алдық. Атазанымыздың 20 жылдық мерейтойына орай облысымызда жас дарын мемлекеттік қызметшілер конкурсы өткізілуде. Айта кету керек, бұндай сайыс өңірімізде тұңғыш рет ұйымдастырылып отыр. Аймақ бойынша дүбірлі додаға барлық аудандар мен қала әкімшілігі қызметкерлері қатысуда. Конкурстың барлық кезеңінен сүрінбей өткендерді әділ қазы алқалары марапаттады. Аталмыш байқау биылғы жылы бірінші рет ұйымдастырылып отыр. Алдын ала жарияланған сайыс талаптары бойынша үздік мемлекеттік қызметкер атағын алуға 47 әкімшілік мамандары өтініш білдірген. Конкурсты ұйымдастырудағы басты мақсат 100 нақты қадам ұлт жоспары аясында кәсіби мемлекеттік ақпарат құру бойынша институционалдық реформаны қолдау болып табылады. Сондай-ақ жастар арасында жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыру, мемлекеттік қызметтің имиджі мен халық сенімін арттыру басты орынға қойылып отыр. Әрине, елбасымыздың сөзі бар. Бірінші таңда біз осы жастарымыз осы отанға адал қызмет ету керек. Сондықтан да біздің жастарымыз алдына қоятын басты мақсаттарының бірі осы отанға адал қызмет етіп, халықтың мұң мұқтажын шешіп, нақты жұмыс істеу. Әділ қазы алқаларының шешімі бойынша конкурсқа келіп түскен өтініштердің арасынан 11 мемлекеттік қызметші іріктелініп алынған. Сайыс 4 кезеңнен тұрады. Бірінші тур өзін өзі таныстыруға арналса, қалған бөлімдерде шешендік өнер, зияткерлік және қандай да бір өнер бойынша таңғалдыруға жет. Мемлекеттік қызметкерлер өздерін таныстыру үшін қысқа метражды сюжеттер дайындаған. Кезегінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы үздік мақала атты байқау бұқаралық ақпарат құралдары мен тілшілерді қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті насихаттауға арналған. Мұндай ілкімді шаралар 2 жылда 1 рет ұйымдастырылып отырмақ. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары Ұлы Абайдың 170 жылдығы мен ата заңымыздың 20 жылдығына орай іс-шара ұйымдастырды. Өңірдегі 33 бөлім қызметкерлерінің ең үздігі марапатталып, соны концертке ұласты. Атаулы шараның мақсаты Конституция күнінің маңыздылығын арттырып, ата заңымызды құрметтеу, сонымен қатар көп ұлтты мемлекетімізде тату-тәтті өмір сүруді насихаттау. Өзге ұлт өкілдері де мемлекеттік тілде жырдан шашу шашты. Арыстандай айбаттың жолбарыстай қайраттым. Халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары іс шараға бір кісіге атсалысып, Ұлы Абайдың туған күнінде ұмыт қалдырмады. Тіпті Абай өлеңдерінен өзге ұлт өкілдері арасында жарыс өткізіп, өзара кім мықтыны анықтады. 4 адамды өзге ұлт өкілі біздің халыққа қызмет көрсету саласында қызмет істейді. Содан үздік шыққанын Павлодар қаласында 17-18 күні республикалық семинар болады. Сол семинарға апарам. Өңірімізде 33 халыққа қызмет көрсету орталығы бар. Онда жалпы 816 маман қызмет атқарады екен. Мереке қарсаңында ең үздік мамандар марапатталып, өз қуаныштарымен бөлісті. Бұл менің алғашқы мақтау қағазым емес. Жұмысым ерейіп, мадақтап отырады. Электронды қызмет күні өткен сайын жанданып келеді. Бұрынғыдай ұзын сонар кезек те жоқ. Мамандардың біліктілігін арттырып, білімін шыңдауға осындай іс-шаралар маңызды дейді ұйымдастырушылар. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Әскери қауіпсіздікті қамтамасыз ететін Астана өңірлік қолбасшылығының құрылғанына 13 жыл толды. Осыған орай отан қорғаушылар салтанатты жиын өткізді. Толығырақ келесі бейнесюжетте.
Мерейтойға басқарма офицерлері, ардагерлер, сержанттар, әскери бөлімдердің қызметкерлері қатысты. 2002 жылы құрылған Астана өңірлік қолбасшылығында бүгінгі таңда 10 мыңға тарта әскери қызметкерлер еңбек етіп жатыр. Әскери дайындықты негізгі міндетке айналдырған қолбасшылықта 10-ға тарта әскери бөлімдер, сержанттар, қатардағы жауынгерлер құрамы бар. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің алдын орындарда болуына, жетістіктерге жеткізіп жүрген ұйымның бас қолбасшысы Сұлтан Камалединовтың ерен еңбегі еш қалған жоқ. Оған Талғат Бегелдинов атындағы медаль табысталды. Он жыл бұрын президент жарлығы бойынша Астана өңірлік қолбасшылығы құрылған болатын. Ол кезде бұл Шығыс әскери округі деп аталған. 2007 жылдан бастап өңірлік қолбасшылық қайналды. Бүгінгі таңда өңірлік қолбасшылық жоғарғы бас қолбасшылығының резерві болып табылады. Қызметте жедел әскери дайындық, әскери кезекшілік сияқты міндеттер атқарылады. Аталмыш қолбасшылық құрамдары Қарағанды облысымен қатар еліміздегі бірқатар облыстарда жұмыс жасап келеді. Атап айтқанда Ақмола, Қостанай, солтүстік Қазақстан облыстарында құрылған құрамдар әскери техника оларды қадағалау мен оларды жұмылдырумен айналысады. Негізгі басқарма штабы Қарағанды қаласында орналасқан. Мұндай жиындар әскери қызметкерлердің өз ісіне адал болуға тәрбиелемек. Бұл шараның өтуге негізгі мақсаты осы өңірлік қолбасшылығының құрылғанын атап өту. Екіншіден, бұл тарихи күн болып есептеледі. Және осы күнді есте сақтау және қолбасшылықтағы офицерлер мен сержанттардың арасындағы жаңағы осындай дәстүрлі мерекелерді үнемі басты назарда ұстау. Оның берері көп, жаңағы келер ұрпаққа тәрбие. Жыл сайын құрылу күнін атап өту дәстүрге айналған. Шара барысында елеулі еңбек етіп келе жатқан офицерлерге мақтау қағаздары табысталып, бағалы сыйлықтар берілді. Өңірлік қолбасшылық күніне арналған салтанатты жиын мерекелік шараға ұласты. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.